Бірнеше жылдан бері баспаналарына кіре алмай жүрген үлескерлер мәселесі қашан шешілетіні белгілі болды. Астана банкын тарату туралы шешім тоқтатылды. Ұлттық валюта әлсіреп, доллар бағамы күрт көтеріліп барады. Атамекен бизнес телеарнасының тікелей эфирінде күндерек, студияда Қайырбек Жайлыбекұлы, армысыздар. Астанада бірнеше жылдан бері өз үйіне өзі кіре алмай жүрген үлескерлер мәселесі келер жылы шешімін таппақ. Сенімсіз компанияға сенім артқандардың саны бір ғана елордада 2500-нан асады. Олардың дені алдағы жылы жыр болған баспаналарына кіреді деген сенім бар. Бұл әкімдіктегілердің уәдесі. Тілшіміз Еркін Шәкірұлы үлескерлердің үлесі қалай шешіліп жатқанын анықтап қайтты. Қарлығаш Түсіпбекова мыңдаған үлескердің бірі. Осыдан 4 жыл бұрын салған 42 миллион теңгесін әлі ала алмай жүр. Кезінде уәдені үйіп төккен компания құрылыстың жартысын аяқтап тайып тұрған. Екі ортада қарлығаш сынды қаржы салған талай жан шырылдап қалды. Әкімнің поручениесі бойынша барлық объектлер, 29 объект, қала бойынша 29 объектлердің бәрі соғылып бітеді деді. Ешқайсына да доплата болмайды деді. 15 миллион пәтер, ол аз болса 18 миллион пәтер соғылады. И барлық объектлерді доплатасы соғып шығуымыз тиіс деп, сондай бізге кездесуде айтылды. Жыл басында үкіметтің қаулысымен проблемалық нысандардың мәселесіне шешуге 40 миллиард теңге бөлінген еді. Осылайша құрылысы тоқтап қалған үйлер нұрлы жер есебінен қаржыландыра бастады. Ведомствоаралық комиссияның қарауымен алдымен 53 нысанның мәселесі шешілмек. Азбука жилиясында бірнеше проблемалы нысанның құрылысын қолға алған елорда құрылыс әлі де жұмысты бастай алмай отыр. Оған себеп үлескерлердің талабы күшейген. Біз дольщикпіз, біреу рассрочкаған, біреусі жаңағы кәдімгі 100% төлеп қойған адамдар қолдарында документі бар сияқты, бірақ енді оларға не керек екен, біз түсінбейміз, осыға дейін түсініп боламаймыз. 4 жыл болды, әр нәрсенің шегі бар, өкімет еш нәрсеге қарамай, енді бұл кәрі өкіметтің қолында. Тезірек құрылысты бастап, ана гарант сияқты жаңағы, мына қар жеті жолдың соты қанша жерден 5 адам, 600 адам бар озарда. Барлық 600 адамның бәрі келісіп отыр, барлықтары құрылысты күтіп отыр, бірақ 5 адам қарсы. Белгілі болғандай, үлескерлердің пайдасына ешқандай қаражат берілмейді. Тек Азбука желе бойынша ғана 6 миллиард теңгенің мүлігі қайтарылған. Тамыз Инвест Груп, Зере және Зере 2 тұрғын үй кешендерінің үлескерлерін алдап кеткендердің атында е құжат, е мүлік болмай шыққан. Ендігі үміт проблемалы нысандарды қолға алған өзге құрылыс компанияларында. Ал тұрғын үй құрылысына кепілдік беру қорындағылар алданып қалмаудың жолын айтудан жалықпайды. Ол түсті, біріншісі біздің кепілдік беру қорының гарантиясын алу. Екіншісі, екінші деңгейде банкының гарантиясын алу, кредитная линиясын ашу. Үшіншісі, үйдің каркасын салғаннан кейін әкімшіліктен разрешение алып, рұқсат алып. Бүгін осы үш тетік қана заңды болып табылады. Бұл тетіктердің басқа бір механизм ұсынылса, олар заңсыз болып табылады. Қаржысын салып пәтерін ала алмай жүрген әлде 2500 адам бар. Бітпеген нысандардың саны жетеу. Әу баста 9 нысан болатын. Екі компанияға инвестор табылып, бөлініп шыққан. Ресми ақпар бойынша 16 мың адам жосықсыз құрылыс салушының әрекетінен зардап шеккен. Бір айта кетерлігі, 2016 жылы қабылданған тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу туралы заң шыққаннан кейін мұндай фактілер тіркелмепті. Еркен Шәкірұлы, Марат Бейісіп, Атамекен бизнес арнасы. Алматының соты Астана банкын мәжбүрлеп тарату туралы шешіміне апелляциялық шағым берілді. Осыған байланысты қаржы институтын тарату туралы шешім уақытша тоқтатылды. Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының ақпараты бойынша шағымдар 6 заңды тұлғалардан және 3 азаматтан келіп түскен. Айта кетейін, қор Астана банкының 275 мыңнан астам салымшысына ағымдағы шоттар және төлем карточкалары бойынша толық көлемде өтемақы төлейді. Оларға қайтарылатын қаржының жалпы көлемі 37,3 миллиард теңгені құрайды.
Ақш валютасы күн санап қымбаттап барады. Доллардың биржадағы бүгінгі бағамы 380 теңгеден асып кетті. Осылайша төл ақшамыз соңғы бір аптада 10 теңгеге құнсызданды. Қазір айырбас бекеттерінде Америка банкнотасы 383 теңгеден сатылып жатыр. Жалпы жұрт арасында долларға сұраныстың күрт артқанын байқауға болады. Айталық, өткен айда айырбас орындарында ақш валютасы 159,7 миллиард теңгеге саудаланған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 32,12% көп көрсеткіш. Осылайша 11 айда нетто сауда көлемі 1,13 триллион теңгеге жеткен. Өңірлер бойынша ең жоғары сатылым Алматы қаласында тіркелді. Мұндағы таза сауда 60,12 миллиард теңгеге тең. Бұл қатарға алғаш рет Шымкент қаласы еніп отыр. Оңтүстік тұрғындары шетел валютасы үшін 26,14 миллиард теңге жұмсаған. Ал үздік үштікті 23,5 миллиард теңгемен Астана қаласы түйіндейді. Елордадағы сауда саттық бір айда шамамен 65%-ға өскен. Қазақстаннан шетелдік инвесторлар жыл басынан бері 17 миллиард доллар көлеміндегі ақшаларын алып кеткен. Бұл туралы ұлттық банк басшысы Данияр Ақышев журналистерге берген сұхбатында мәлімдеді. Оның айтуынша, инвестицияның көп кетуі ішкі төлем тепе теңдігіне әсер етуде. Мәселен, қазіргі дефицит жалпы ішкі өнімнің 1,12%-ын құрап отыр. Бас банкердің айтуынша, мұның басты себебі шетелдіктердің қатысы бар шикізат секторындағы кәсіпорындардың табысының өсуі. Бұл парадокс емес, мұнай бағасы өсіп жатыр, экспорттан түсетін ақша да көбейді. Бірақ сәйкесінше дивиденд пен инвесторлардың тікелей төлемдеріне байланысты кеткен қаражат таз емес. Мұнай нарығында қазақстандық емес операторлар көп, олар түскен табысты өз елдеріне алып кетеді. Бұл цифрларды сауда балансындағы пайдамен салыстырсақ, онда 9 айда сауда балансындағы пайда 20 миллиард доллар болса, кеткен қаражаттың көлемі 17 миллиард теңгеге жеткен. Қазақстанның экономикалық өсу қарқыны баяулайды. Еуропалық орталық банктің келер жылға болжамы осындай. Сарапшылар елдің даму көрсеткіші 3,19-дан 3,13%-ға қысқарады деген ойда. Алайда бұл жағдай тек Қазақстанда ғана емес, бүкіл әлемде тіркелуі мүмкін. Оған соңғы уақытта белең алған мемлекеттердегі жабық сауда саясаты ықпал етпек. Себебі алдыңғы қатарлы елдерде баж салығын ұлғайту арқылы импорттық тауарларды шектеу шаралары көбейген. Бұл ретте ақш пен Қытай арасындағы сауда соғысын атап өткен жөн. Мамандардың пікірінше, экономикалық тұрақсыздық бірінші кезекте ірі көлемде қарыз арқалаған еуро аймақтағы мемлекеттерге қиындық тудырады. Халықаралық сауданың үлесі мәні өте зор. Қазақстан тауарлары алыс жақын шетелдерге шығуына жағдай жасалу керек. Яғни транспорттық әлеует жолға қойылуы тиіс. Оның ішінде Орталық Азия нарықтары, Еуропа нарығы, Қытай нарығы және Ресей нарығы, не басты осы төрт направлениеде, төрт бағытта транспорттық логистикалық әлеуетті жоғарылатуымыз маңызды болып табылады. Йемен халқын алапат аштық күтіп тұр. Жергілікті жұрттың айтуынша жағдайдың күрделене түсуіне бірінші кезекте Йемен риалының 30%-ға құлдырауы себеп болған. Қазірдің өзінде жағдай ауыр, отбасылар талғажау етуге тамақ таппай жапырақ жеп отырған жағдайлар бар, дейді халық. Ал елде өндірілетін азық-түліктің басым бөлігі экспортқа жөнелтілуде. Айта кетейін, Йеменде 2014 жылдан бері халықтың 80%-ы орналасқан аумақта қарулы қақтығыстар жалғасуда. Ал бас хатшы араб елдерінің коалициясына Йеменді қоршауға алуды доғару керектігін айтуда. Себебі елге алғашқы тұтынуға қажетті тауарлардың жеткізілмеуі осымен байланысты. Қазіргі таңда елдегі 8 миллион халық аштық азабын тартуда, оларға тағы 3,5 миллион адам қосылуы мүмкін. Аргентинада газ 35%-ға, электроэнергиясы 55% және көлік тарифтері 40%-ға көтеріледі. Бұл көрсеткіш болжанған инфляция деңгейінен де жоғары. Келесі жылда оның көлемі 27,5% болады. Халықтың басым бөлігі өмір сүретін Буэнос-Айреста коммуналдық шығын үкімет тарапынан субсидияланады. Бірақ оның еш көмегі болмайтыны түсінікті. Себебі елде қаржылық дағдарыс. Аргентинаның валютасы құнсызданып кетті. Орталық банк базалық пайыздық мөлшерлемені 33%-ке дейін көтергенмен, песоның бағамы құлдырап, ақш долларына шаққандағы құны 38,131-ге тең болды. Валюталық дағдарысқа төтеп беру үшін реттеуші орган 7 миллиард доллар жұмсаған. Бұл ұлттық қордағы қаражаттың 10%-ы. Аргентинадағы инфляция көрсеткіші 30%-ға жуықтады. Бұл әлем бойынша ең жоғары деңгей деп саналады. Қазір елде азық-түлік тауарларының бағасы күрт өсіп кеткен. Қаржы сарапшылары мұндай жағдай бұрын соңды болған емес, оған саяси режим кінәлі, дейді. Салдарынан шетелдік инвесторлар да елден кетіп жатыр.
Қытайда веб-камера арқылы төлем жасайтын жаңа жүйе іске қосылды. Алипай қолданысқа енгізген технологияның көмегімен сатып алушының бет әлпетін анықтап, оның шотындағы ақшаны алуға болады. Ол үшін ұялы телефонның номерін Dragonfly жүйесіне тіркеу керек. Содан кейін камераға қарасаңыз жеткілікті. Бұл жүйе қолданыстағы карточка арқылы төлем жасаумен салыстырғанда 80% арзан. Сондықтан сарапшылар алдағы уақытта сауда орындары жаппай осы технологияны қолданысқа енгізеді деп сенеді. Өйткені қазірдің өзінде Alipay-дің төлем жүйесін әлем бойынша 900 миллион адам пайдаланады. Ақшта ақтүтек боран соғып, салдарынан екі адам қайтыс болды. USA Today таратқан ақпаратқа сүйенсек, олар жол апатының құрбандары. Қолайсыз ауа райы салдарынан 865 әуе рейсі тоқтатылып, 7000-ы кейінге шегерілді. Жолдар жабылып, көлікпен қатынау қиындады. Далластан сапарға аттанбақ болған миллионға жуық жолаушы барар жеріне уақытылы жете алмай қиналуда. Синоптиктердің айтуынша, елдің орталық және батыс штаттарда шамадан тыс қар жауған. Қазір оның соңы жауынға айналып, көлік қозғалысына кедергі келтіруде. Синоптиктер дәл осындай жағдай Канзас, Миннесота штаттарында болуы мүмкін екенін айтады. Қазірдің өзінде ол жақта түскен қардың қалыңдығы 45 сантиметр. Жалғастырамыз. Шымкенттік кәсіпкер Бауыржан Әлібеков Өзбекстанға ұн сатамын деп алданып қалды. Ірі көлемде астық экспорттаған ол 3 жылдан бері 450 мың ақш долларын қайтара алмай келеді. Дәл осындай жағдай қарағандылық бизнесменнің де басынан өткен. Көршілдің саудагерлері осылайша қазақстандық екі кәсіпкерді 900 мың ақш долларына алдап кеткен. 27 вагон ұнның орнын сипап қалған шымкенттік кәсіпкер әділдік іздеумен келеді. Айтуынша, бастапқы құны 150 мың ақш доллары тұратын алғашқы партияны Ташкентке жөнелткен. Оған тез арада ақшасын төлепті. Осылайша сеніміне кіріп, кейін тақырға отырғызған. Бүгінде миллиондаған ақшасынан айырылған кәсіпкер алаяқтардың үстінен шағым түсіріп, сот санкциясымен оларды уақытша қаматыпты. Алайда сот дәлелдемелер жеткіліксіз деген себеппен көршілдің азаматын босатып жіберген. Кәсіпкер екінші рет соттың апелляциялық алқасына жүгінді. Қазір тергеуді қайта бастау жөнінде шешім шығарылды. Жалпы оның алған қарызы қазіргі 465 мың ақш долларына тең болып тұр. Бұл қарыз негізінде 2015 жылы қордаланған қарыз. Ол кезде курс 185-183 долларын көлемінде болатын. Қазіргі жағдайдан білесіздер ғой қанша екенін. Жаңағы өзінің үйін кепілдікке қойды. Сол жерде өзі нелерін берді, келісім кепілдік хаттамаларын берді, бәрін берді. Жаңағы 15 жылдың соңына дейін бар есептесуді жаңағы уәделесіп, сонымен біз бір мәмілеге келген болатынбыз. Содан кейін бұлар сол айтқан уақытында тұрмады. Ақмола облысында да мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары кәсіпорынның мүлкін өзге компанияның қарызы үшін бұғаттаған. Серіктестік жеке компаниядан 4 жүк көлігін сатып алады. Мүліктің бұрынғы иелерінің салықтық қарызы бар екен. Осы қарыз үшін жүк көліктерді қолдануға шектеу қойылған. Кәсіпкер заңды жолмен сатып алынған мүлкін 1,5 жылда есепке қоя алмаған. Сот шешімімен бұғаттау алынып тасталғанымен мемлекеттік кірістер департаменті жаңадан шектеу тағайындайды. Бұл мәселе кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау кеңесінде қаралып, шешімін тапты. Жалпы биыл кеңеске 23 сұрақ шығарылып, 15-і оң шешімін тапқан. Палату предпринимателей Акмолинской области обратилась компания. Кәсіпкерлер палатасына серіктестік директоры шағымданып келді. Заңды сатып алған мүлкін пайдалана алмай отыр екен. Біз бұл мәселені көтердік. Алайда мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары біз келтірген дәлелдермен келіскен жоқ. Бірнеше отырыста қаралып, соңында осы желтоқсан айында мәселе толық шешілді. 4 жүк көлігі де тіркеуге қойылды. Қазір кәсіпкер мүлкін қолданып отыр. Ақтөбе өңіріндегі кәсіпкерлер үшін алкоголь өнімдерін сатуға рұқсат беретін лицензия төңірегіндегі мәселе шешілмей тұр. Бұл туралы бизнесті қорғау кеңесіне ондаған шағым келіп түскен. Мысалы, бірнеше дүкеннің иесі алкоголь сатуға рұқсат беретін лицензияны 2007 жылы алып, 2012 жылы оның күшін жою туралы өтініш берген екен. Сол уақытта оларға лицензиялары ресми түрде жабылды деген куәлікте берілген. Бірақ кірістер басқармасында аталған құжаттар жоғалып тіркелмеген көрінеді. Соңында салықшылар кәсіпкерлерді кінәлі деп тауып, оларға лицензиялық жиын төлемеген үшін айыппұл салған. Қазіргі уақытта осы мәселе төңірегіндегі дау шешімі табылар емес. Ғана қабылдаған кәсіпкеріміз лицензиясы
алған лицензиясын 12 жылы тапсырған, бірақ оған қарамай біздің налоговый комитетіміз ол кісілердің үстіне біраз айып пұл салып, соны төледейтін көрдеді. Біз айтамыз, ол егер 12 жылы сіз тапсырып, яғни оның қолында қағазы бар тапсырды деген, ол енді дұрыс емес деп. Бұл мәселені қазір мына сотта қаралып атыр дейді, сотқа біз өзіміздің уәкілімізді жібереміз, юристерімізді жәрдем беруге. Жалғастырайық. Жаңа жыл қарсаңында Қарағандыда мерекелік отшашу құралдарын саудалаушы жеке кәсіпкерлерді тексеру басталды. Алайда олардың барлығы дерлік жарылыс қаупі бар заттарды сату ережелерін сақтамаған болып шықты. Тек соңғы аптада 7 сауда орны жабылып, 1,5 тонна заңсыз пиротехника тәркіленді. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен 3 есе аз. Бірақ мереке күндері әлі алда, сондықтан фактілер саны ұлғаюда ықтимал. Тәртіп сақшыларының айтуынша, көп жағдайда саудагерлерде сапа сертификаттары мен оны сатуға берілетін рұқсат қағаздары жоқ. Дей тұрғанмен, сатушылар Қытай мен Қазақстанда өндірілген пиротехниканың сапасы жақсы екеніне сенімді екендіктерін айтуда. Соған қарамастан, полицейлер кеден және салық органдарына аталмыш мәселеге ден қою актілерін жіберді. 18-ші желтоқсан ай күнінен бастап осы уақытқа шейін жалпы Қарағанды қаласы бойынша 1,5 тонна пиротехникалық заттары тәркіленіп, 7 әкімшілік құқық бұзушы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Парламентте қос азаматтыққа тікелей қатысты заң қаралуда. Құжаттың өзі Қазақстан мен Тәжікстан үкіметі арасындағы көші-қон саласының әріптестігі деп аталған. Сенатор Георгий Кимнің айтуынша, бұл заң көптен бері күрмеуі шешілмей жүрген мәселені реттейді. Оның пайымдауынша, Тәжікстан мен Ресейде қос азаматтық берілгенімен Қазақстанда ол заңсыз деп табылады. Ал көп жандар өзге елдің азаматтығын алып, Қазақстан тарапын ол жайында хабардар етпейді. Тиісінше екі елден де әлеуметтік төлемдер алады. Ал бұл заңда мемлекеттердегі өкілетті органдардың арасында ашық ақпарат алмасуды жеңілдетуді көзделген. Сондай-ақ, екі жақты келісімге сәйкес еліміз бен Тәжікстан арасында азаматтардың жалпы 90 күн болуын көздейді. Ал қазір елге келген тәжікстандық 5 күнде тіркеуге тұрып, тек 30 күн бола алады. Ресейден бізге келіп, зейнетақылып әлеуметтік төлем алып, қайта сонда кетеді. Онда барып, Ресейден де алады. Тәжікстанмен де сондай жағдай. Сол адамдар Қазақстанның азаматтығынан шығарылуы тиіс. Бірақ олар ешкімге ештеңе айтпайды. Біз де білмейміз. Ал бұл заңда енді екі жақтың тиісті органдары елден кеткен келген адамдар жайлы ақпаратқа қол жетімділікті көздейді. Барлық министрлікке ортақ бір портал ашылмақ. Денсаулық сақтау вице-министрі Олжас Әбішев біздің тілшілерге берген сұхбатында үкіметтік деңгейде ірі жоба әзірленіп жатқанын жеткізді. Оның айтуынша, алдағы уақытта мемлекеттік органдардың жекелеген сайттары жаппай жабылады. Сәйкесінше, ел тұрғындары сансыз ғаламтор беттерін шарлап бас қатырмай, қажетті қызметтерді бір жерден алатын болады. Әзірге бағдарлама ішіне денсаулық сақтау, еңбек, білім, қаржы, ақпарат және коммуникация министрліктері енгізілген. Келер жылдан бастап қалған ведомстволардың басын біріктіріп, пилоттық деңгейде іске қосу жоспарлануда. Игі жоба толықтай өз ісін 2020 жылы бастайды деп күтілуде. Сізді мысалы үй сатып алу үшін немесе баланы садикке жіберу үшін әр сайтқа кіріп бөлек мәлімет іздейсіз. А сіз тек қана бір сайтқа кіріп, электронды үкімет сайтына кіріп мысалға, мен баланы қалай садикке тұруыма болады деп сұраныс жасасаңыз, түгел қызметтердің бәрі төменде шығады. 100% электронды үкімет сайты бірге сайт қосылғаннан кейін басқа сайттардың бәрі жойылады. Жалпы саланы цифрландыру денсаулық сақтау министрлігіне оң нәтиже берген Олжас Әбішев жаңа технология бюджет шығынын 38,2 миллиард теңгеге қысқартқан мәлімдеді. Әсіресе қағазбастылықтан арылу медицина қызметкерлерінің тек уақытын ғана емес 200 миллион теңгесін үнемдеген. Сондай-ақ жемқорлық жайлаған дәрі-дәрмек саласын қадағалауға да мүмкіндік берген. Мәселен, осы айда 200 мың науқасқа SMS хабарлама жолдау арқылы 8 мың тұрғынның препаратты уақытылы алмағанын анықтаған. Мамандар халықпен бірге оларға қатысты ақпараттарды да қатаң бақылауда екенін жеткізді. Себебі жыл сайын министрлік сайтына 200-ден аса кибер шабуыл жасалады екен. Кибер шабуылдар бізге жыл сайын жасалады. Оның мысалы көптеген түрлері бар. Мысалы DOS атаки дейміз мысалға, немесе botnet атаки, немесе мысалы зависание сайта, немесе превышение запросов лимита. Оның әр қайсы бойынша бізге көзделген жауап көрсетілетін мероприятие, шаралар бар. Оның бәрін біз бақылай отырып, оны реттеп отырамыз.
Қаңтардан бастап мемлекеттік сатып алу веб-порталы ақылы болмақ. Бұл туралы сайттың негізгі парақшасында жарияланған. Нақтырақ айтсақ, хабарламада келер жылдан бастап порталдағы қызметтер тиісті шарт жасасып, төлем жүргізгендерге ғана қолжетімді болады делінген. Ал байқауға қатысу құны келісімнің бағасына байланысты бекітіледі. Миллион теңгеге дейінгі тапсырыс үшін бір айлық есепті көрсеткіш, яғни 2525 теңге. 10 миллион теңгеге дейін 25250, 100 миллион теңгелік тапсырысқа 52500. Миллиард теңгелік шарт жасасаңыз 151500 теңге. Ал шектелмеген тапсырысқа 122 айлық есептік көрсеткіш төлеуге міндеттелесіз. Ескерте кетейін, төлем жылына бір-ақ рет жүргізіледі. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы мемлекеттік қызметшілердің сағат 9-да жұмысқа келіп, 6-да кетуі туралы жұмыс режимін мүлде сақтамайтын мойындады. Министрге тіпті ұлттық бюро қызметкерлері жүргізетін рейдтік тексерістерді әсер етпейтін тәрізді. Себебі ведомство басшысы кешкі сағат 6-дан кейін ғана көсіліп жұмысқа кірісетінін ашып айтты. Жас кезінде көзге түсу үшін тәулігіне 24 сағат жұмыс істейтінмін деген министр өзге жұмысшыларға да 6-дан кейін жұмыс істеуге кедергі жасады. Соға болмайды деді. Негізінен ең тиімді уақыт кешкі 6-дан кейін. Былай звонок бұл жатады, анаған хабарлас көрек, мұна жиналыс, екінші жиналыс. Біздің жұмысшылар қайсы сақтамайды. Мұнда отыр, бәрі 6-жарымнан кейін компьютер дөшіріп кетіп қалады, а мен отыра берем. Егер жұмыс істеп жатқан азаматтың көңілі болса, неге біз оны шектеуіміз керек? Мысалы шыны керек, мен министерствоға ана ведущий специалист болып келгем. Суткасымен жұмыс істедім. Әрине, алдыға қарай жылжығым келді, көзімді көрсеткім келді. Сондай-ақ Арыстанбек Мұхамедиұлы үстінен іс қозғалған ведомствоның жауапты хатшысы Қуатжан Уәлиевке қатысты да пікір білдірді. Министрдің айтуынша, қазір тергеу жүруде, сондықтан оның кінәсі бар жоғын айту қиын. Десе де, егер ақталып шықса, өз қызметіне оралуы әбден ықтимал. Мен қазір сізге айтсам, Қуатжан Уәлиевтің жағдайы мынандай болады деп. Тергеу жүргізіп жатқан азаматтар керісінше жасайды әрине. Енді ол белгілі, әрқайсының алдына қойған мақсаты бар. Әрине, барлық шешімді шешетін ол сот. Мен ойлаймын, осы қаңтар айында бір жағына шығатын шығар. Ну, қазіргі уақытқа қарағанда, әрине, ол азаматтың жұмысқа да қайтып келуге мүмкіншілігі бар. Ал Түркістан облысы Төлеби аудандық сотында экс-министр Қуандық Бишімбаевқа қатысты сот отырысы басталды. Оған айыпталушы бейне байланыс арқылы қатысты. Бұрынғы министрдің қорғаушысы Бишімбаевты жалпы тәртіптегі колонияға ауыстыруды сұрады. Ал судья өтінішті қарау мерзімін 29 желтоқсанға қалдырды. Айта кетейін, осы жылдың наурыз айында бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаевтың мүлкі тәркіленіп 10 жылға сотталған еді. Тамыз айында Астанадан Шымкенттегі колонияға ауыстырылған болатын. Бұл қатаң тәртіптегі түзету мекемесі. Онда шамамен 500 адам жазасын өтеуде. 1000-мен жалғыз алысып түтінге тұншыққан Алматының ауасын тазартамын деп әкімдікті сотқа берген тұрғынның ісіне байланысты шешім шықты. Соттың оқыған үкіміне үңілсек, алматылықтың арызы қанағаттанбады. Дәлірек айтсақ, судья тұрғынның шағымын жүйесіз деп тапқан. Неліктен? Таза ауаны аңсаған алматылық ағайынның өкпесі қашан тазарады? Әріптесім Әнуар Кәрібозов әңгімелейді. Алып шахар Алматының соты бұған дейін мұндай қызық процесті тәжірибесінде көрмеген. Шығарылған шешім болмаса, бұл ең үздік іс атанары анық еді. Осы уақытқа дейін түтінге тұншыққан қаланы тазарту үшін бірде-бір тұрғын жергілікті билікпен соттаспаған. Алайда тура мағынада тынысы тарылған Әлнұр Ильяшев Фемида көмегімен жергілікті әкімшілікті күштеп, экологиялық проблеманы шешті. Термек болды. Невооруженным глазом видно ситуация с воздухом у нас. Біздегі ауаның қандай лас екенін көзбенде көруге тыныстау арқылда анық байқауға болады. Түтін түгелде қаланы жауып тастай. Таңертең үй үшін желдетейін деп терезен ашсаң, керісінше сасық күйген иіс келеді. Меніңше бұдан артық төзудің қажеті жоқ. Осы мәселені шешу менің азаматтық борышым деп білдім. Сондықтан әкімдікті сотқа бердім. Жәбірленуші тарап әкімдікті мәслихаттың 2009-2018 жылдары аралығында жүргізілуі тиіс болған. Қоршаған ортаны қорғау бағдарламасын дұрыс жүзеге асырмады деп айыптады. Бірақ алматылық тұрғын бұл бағдарламаның 2 жылға жетпей жабылып қалғанын білмесе керек. Дәл осы дәйек Әлнұр Ильяшевтің арызын қанағаттандырмай қойды.
Данная комплексная программа не действует, не имеет юридической силы. Согласно части 2 статьи 48 Гражданского процессуального кодекса Республики Казахстан и части 2 статьи 225 Гражданского процессуального кодекса Республики Казахстан, суд не вправе по своей инициативе изменять предмет или основание иска, разрешая дело в пределах заявленных истцом требований. Статистикаға сүйенер болсақ, Алматы ауасының 80% осында жүріп тұрған көліктер ластауда. Олар жыл сайын 250 мың тоннадан астам зиянды қалдық қалдырады екен. Бұдан бөлек, Алматыдағы ауаның түтінге айналуына көмір жағу арқылы жұмыс істеп тұрған ТЭЦ-2 сеп болып отыр екен. Қазақстан Республикасының энергетика вице-министрі Сәбит Нұрлыбайдың айтуынша, ТЭЦ-2-ді толықтай газға ауыстыру үшін бюджеттен 560 миллиард доллар ақша бөлінуі керек екен. Ануар Карбозов, Тимур Ермашев, Болат Жақыпов, Атамекен бизнес арнасы. Жалғастырамыз. Мемлекет башысы еліміздің бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесті. Онда Нұрсұлтан Назарбаев биыл елімізде болған маңызды оқиғаларды қорытындылап, журналистердің сұрақтарына жауап берді. Атап айтқанда, Қазақстан президенті мемлекетіміздің әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі нәтижелері туралы әңгімелеп, жаңғыру жөніндегі реформалар мен бағдарламаларды іске асыруды одан әрі жалғастырудың маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ елбасы Қазақстанның сыртқы саясат саласындағы басты жетістіктері туралы айтып, сыртқы істер министрлігі алдында тұрған жаңа міндеттерге тоқталды. Я давно хотел это сделать, потому что... Мен бұл шаруаны баяғда іске асыруды ойластырған едім. Себебі сыртқы істер министрлігін таза саяси ұйым деп ойлайды. Бірақ біз Ресейде, Қытайда, Америкада емеспіз. Бізде қайдағы жаһандық шаруалар болуы мүмкін. Алайда қазіргі таңда Американың елшілігі өз елінің компаниялардың мүдделерін қалай алға жылжытып жатқанын көріп отырсыздар. Бір жағдай туындай қалса, бірден бізге келеді. Ал бізде ондай жоқ. Керісінше, индустрия, ауыл шаруашылығы министрлігі болсын, біз әр министрлік елшілікке кеңесші тағайындадық. Ақырында олардың не істеп жатқанын ешкім білмейді. Әр министрлік өз өкілін жіберуде. Міне сондықтан сыртқы істер министрлігі мен сыртқы экономикалық байланыстарды реттеу мәселесі алдымызда баяғыдан тұрған еді. Елбасының айтуынша, инвестиция мен экспортқа қатысты мәселелерді енді сыртқы істер министрлігінің қызметкерлері реттеуі керек. Потребовался человек, который знает эту экономику. Осы экономиканы білетін адам болғандықтан, мамандығы металлург, Малайзияда елші, Еуропада консул болған, жан-жақты тарапты, экономиканы жақсы білетін министр атам қолыпты тағайындадық. Яғни бұрынғы министр басқа жұмысқа ауысып жатыр. Оған байланысты Асқар Жұмағалиев, Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, Қазақстан Республикасының қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрі болды. Ол бұрын ғарыш саласында істеген, оның әскери білімі бар. Кесінше вице-премьер ретінде қорғаныс өнеркәсібі мен ғарыш саласында еңбек ететін болады. Мемлекет басшысының отандық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен өткен кездесуін сағат 21:30-да Атамекен бизнес телеарнасынан көре аласыздар.